Елімізде 3 мыңға жуық адам бүйрек ауыстыруға мұқтаж. Бұл туралы семейде өткен семинарда айтылды. Жиында бүйрек ауыстыру мен науқастарды операциядан кейін 16 мәселелері сөз болды. Қазір Қазақстан бойынша жыл сайын Алматы мен Астана қалаларында 200-ден астам операция тегін жасалады. Осыдан 3-4 жыл бұрын науқастар қыруар қаржы жұмсап, емделу үшін шетел асатын. Сызғанов атындағы ұлттық хирургия орталығының бөлім меңгерушісі Равиль Ибрагимов семейлік әріптестеріне ғылымдағы соңғы жетістіктер жайында әңгімелеп, тәжірибесімен бөлісті. Ал науқастарға дертінен толық айығу үшін бүйрек ауыстыру операциясын қорықпай жасата беруге кеңес берді. Оның айтуынша, ол үшін мемлекет барлық жағдайды жасап беріп отыр. Біздің орталықта 70-ден аса ауру жатыр. Мына бүйректердің қызметі жұмыс істемей тұрған, өте нашар істеп тұрған. Ол кісілер бәрі мына бізде гемодиализда тегін әрине, біздің мынау 95 төсек осы орталықта жұмыс істейді. Аурудардың ішінен де бір 4-5 адамды осы біз бүйрек ауыстыру бағытында ол кісілермен келісім шартпенен сол жаққа Алматыға осы хирургия орталығына ауыстырсақ деген ойдамыз.